Mine pісті. Шек өрілге білеке, косичка. Бәрі пісіпті? Бәрі піскен жұмсақ мінеке. Қазақтың ұмытылған тағамы. Өрметөс дейді бұны. Біз бүгін өрметөс жасаймыз. Ол өрметөске міне төсетті алдық. Міне төсет, қойдың төсеті. Жудық, қазір тұздаймыз, бұрыштаймыз, чеснок саламыз. Сосын мынау тоқшекпенен сыртынан өреміз. Төстің сыртын осы немен өреді. Қазір көрсетеміз. Бірінші мына төсімізді осылай дұрыстап аламыз, кішкене кесіп, мыналарын қалыңдарын жұғартып, кішкене жұқартып аламыз төсті. Енді бұған тұз саламыз. Чесногымыз турап үстінен саламыз. Міне тұз саламыз. Сосын бұрыш саламыз. Міне салатын бәрін салдық, бұрышын салдық, чеснок сарымсағын салдық, тұзын салдық. Енді осылай ораймыз. Енді осылай ораймыз. Енді жіппен сыртын байлаймыз. Мына жерден кішкене қалдыр. Сосын бұлай тағы байлаймыз. Сосын крутите бересің. Ал енді мына шекті өреміз, косичка ғытыне. Қазір өреміз. Өріп, сосын үстінен орайды оны. Өрметөс деп сондан айтады. Міне өрметөс дейді бұның аты. Бұл да семіз. Мінеке майы бар бұның да. Мынандай май іші. Косичка. Міне өрметөсіміз дайын мінеке. Міне енді осыны пісіреміз мінеке. Төстің бәрін үстіне неғып, тоқшекті өрдік. Енді осылай пісіреміз 2 сағаттай. Енді мұздай суға қазанға саламыз. 2 сағаттай пісіреді. Піседі. Мұздай суға. Міне пісті. Чесноктар ішінде жүрген бұрыш, қаралар бұрыштар, қара бұрыштар. Несі, шегі. Шек өрілге білеке, косичка. Бәрі пісіпті? Бәрі піскен жұмсақ мінеке. Осылай өрметөсті пісіріп алып, қазақта далаға шыққанда осыларды пісіріп алып, далада жейді. Аңға шыққандар істейді, неге барғандар, балыққа барғандарға да істеуге болады, мысалы, осылай алып кетуге. Міне, қазақтың ұмытылған тағамы. Өрметөс дейді бұны. Өрметөс.